Армағайын эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының жаңалықтар топтамасы. Студияда Мирамгүл Салқынбаева. Бүгінгі жаңалықтарымыздан көретіндеріңіз. Қыс бойы тұрғындарын тондырған Теміртаудағы жылыту орталығы жаңа облыс әкімінің бақылауында. Ерлан Қошанов жұрттың берекесін қашырған қазандықтарды өз көзімен тексеріп қайтты. Жұмыс уақытында ішімдік ішіп әріптестерімен жаға жыртысқан шенеунік кім? Қызметтік көлікті мақсатсыз пайдаланған Абай аудандық ветеринария бөлімінің басшысына қандай жаза қолданылды? Қармен бірге еритін жолдардың мәселесін шенеуніктер неге 5 жылға ұмытамыз деп отыр? Былтыр ғана жөнделген жолдарға қатысты қандай шу шығып жатыр? Қыс бойы берекесі кеткен Теміртау тұрғындарының жылу мәселесін облыс басшысы өз бақылауын алды. Тағайындалғанына бір айда болмаған әкім Ерлан Қошанов металлургтер шаһарындағы жылу маусымында тиімсіз жұмыс жасаған нөмірі 2-ші жылыту электр орталығына барып көшпелі жиын өткізді. Теміртаулық нөмір 2-ші жылу электр орталығы биылғы маусымдағы аймағымыздың ең осал жылу нысаны атануға әбден лайықты. Себебі қыс бойы станция жиі жұмыс жасамай, жергілікті халықты жартпап еді. Аймағымыздың жаңа басшысы проблемасы көп жылыту орталығының мәселесімен айналысуды қолға алды. Мекеменің соңғы 5 ай бойы мардымсыз қызмет көрсетуі станцияның жылу маусымына сапасыз дайындығынан орын алған. Мұндағы қазандықтардың біреуінің жөндеу жұмысы қыстың ортасында ғана аяқталса, екіншісін қалыпқа келтіру келесі жылға қалдырылған еді. Қазандықтар бойынша алдымен екінші қазандық жөнделетін болады. Қазір оны дайындап жатырмыз. Көлемді ағымдық жөндеу жүргізіледі. Бұл 2016-2017 жылғы жылу маусымына дайындап үлгермеген қазандық. Одан кейін 5-ші және 6-ші қазандықтар күрделі жөндеуден өтеді. Ерлан Қошанов өткен жылы станцияны дайындауға ақша бөлінгендігін айтты. Алайда станция басшылығының жайбасарлығынан жоспарланған жұмыс межелі аяқталмай, өз кезегінде бұл Теміртау қаласындағы жылу мәселесіне әкелді. Аймақ басшысы мұны ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамының жылу электр станциясы иесі тарапынан жасалған үлкен олқылық екендігін ескертті. Сіздер жергілікті тұрғындар теміртаулықтар емессіздер ме? Қыс бойы өз халықтарыңызды жылусыз қинадыңдар. Мен күн сайынғы тәртіпте жылу электр орталығы мәселесін қарастыратын боламын. Бұл мен үшін ең басты мәселе. Ал ArcelorMittal Теміртау басшылығы қазандықтар қалыпты кестеге сай жұмыс жасаса да қалыптасқан мәселе толықтай шешілмейтіндігін айтады. Сөзінше станцияны модернизациялау керек. Бұл мақсатта келесі жылу маусымына дайындау үшін 2 миллиард теңгеден астам ақша қарастырылған. Ал нөмірі екінші жылу электр орталығын тиімді басқару үшін Ортазиялық электроэнергетикалық корпорациясы ArcelorMittal Теміртау компаниясының қатысуымен біркен кәсіпорын ашатын болады. Бұл орталықты жаңартуға қосымша инвестиция тартуға мүмкіндік береді. Алмас Мұсабеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Балқаш қаласының тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінің жетекшісі саунада ішімдік ішіп отырыс соңы төбелеске ұласқан. Ал Абай ауданының ветеринария бөлімінің басшысы болса, қызметтік көлікті жеке басының жұмыстарына пайдаланған. Облыстық әдеп кеңесінің мүшелері қос мемлекеттік қызметкерлердің тәртіп бұзу фактілері бойынша жиын өткізіп, жаза тағайындады. Я повел себя пассивно, не стал спорить, допустил критику в свой адрес. Посчитал, что не могу ущемлять права граждан на обращение в государственные органы. Қызметтік көлікті жеке мақсатына пайдаланған Абай аудандық ветеринария бөлімінің басшысы Саят Жарқынбеков тағылған айыппен келіспей отыр. Сөзінше жанар жағармайтта көлікті де жұмыс бабымен мақсат түрде қолданған. Алайда шенеунік осыған дейін де мемлекеттік мүлікті өз мақсатына пайдаланған үшін ескерту алған көрінеді. Жарқынбековтің қызметтік құзыретін асыра пайдаланатындығын қарамағындағы жұмыскерлер де жасырмай отыр. Мәселен, жанар жағармай талонын беруді талап етіп, бұйрықты орындаудан бас тартқандарды мен ауданда бәрін шешемін деп қорқытатын көрінеді. Басшының бұл сөздерін қоластына қызметкерлер аудио жазбаға түсіріп талған. Обратились более 15 человек. Бізге 15 астам адамнан шағым түсті. Оның өзі қызметін асырап пайдаланып, мемлекет дүниесін жеке жұмыстарына заңсыз пайдаланғаны айтылған. Сондай-ақ шағымданушылардың нақты дәлелдері мен кінәсі дәлелденіп отыр. Ал Балқаш қаласы тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімінің басшысы Әнуар Самиев болса, әріптестерімен бірге саунада да ішімдік ішкен. Көңілді отырыстың соңы төбелеске ұласқан. Алайда бөлім басшысы жанжалға араласпағандығын айтып ақталды. Бүгінде аталмыш іс бойынша тергеу жұмыстары жүріп жатыр. Әдеп кеңесінің мүшелері Әнуар Самиевке мемлекеттік қызметкерге тән этиканы бұзған үшін тиісті жаза тағайындау ұсынылды. Балқаш қаласының тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы автомобиль жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімінің басшысы Самиевке қатысты. Сондай-ақ Абай ауданы ветеринариялық бөлімінің басшысы
Жаркенбековке қатысты тәртіптік істер қаралған болатын. Әдеп жөнінде кеңестің отырысында тәртіптік теріс қылық жасалғандығы дәлелденіп, аталған тұлғаларға қатаң сөгіс түріндегі тәртіптік жаза қолдану ұсынылды. Әдеп кеңесінің мүшелері мемлекеттік қызметкерлердің тәртіп бұзу фактілерінің алдын алмаған аудан әкімдіктерінің басшыларын кінәлады. Себебі шенеуніктерді тәрбиелеу жұмысы жолға қойылмаған. Облыстық мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің басшысы Жандос Сәрсенов қазіргі таңда әкімшілік жазаның өтеуі де аз емес екендігін айтады. Сондықтан әрбір мекеме басшыларының өз қарамағында қызметкерлеріне қызметтік әдепті қатаң сақтауды ескертуді тапсырды. Жаңабек Наров, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Алматы-Екатеринбург бағытындағы тас жолдың шет ауданына қарасты бөлігінде жол көлік оқиғасы болып, 5 адам қаза тапты. Алдын ала болжам бойынша Audi 80 маркалы көлік жүргізушісі тізгінге ие бола алмай қарсы бетке шығып, Mercedes Sprinter көлігімен соқтығысқан. 5 адамның өмірін жалмаған жол көлік оқиғасы Ақсу Айолы елді мекенінен 50 шақырымдай жерде орын алған. 3 жолаушы оқиға орнында жан тәсілім етті. Екеуі жедел жәрдем көлігінде ауруханаға жетпей көз жұмған. Қайтыс болғандардың екеуінің жас бала екендігі анықталды. Қарағанды тас жолында болған жол көлік оқиғасы бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 345-ші бабы 4-ші тармағына сәйкес сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде, тиісті сараптамалар тағайындалды. Еске сала кетсек, дәл осындай қайғылы жағдай өткен мереке күндерде орын алған болатын. Спасск кентінен 20 шақырым жерде екі көлік соғылып, 5 адам қаза тапқан еді. Оқиғадан зардап шеккен тағы екі жолаушы бүгінде ауруханада жатыр. Қазір оларды палатаға ауыстырған. Ақ халаттылар науқастардың жағдайын қалыпты деп бағалап отыр. Қазір науқас бөлімшеде жатыр. Өміріне қауіп шыққандай қазір жоқ, өзінің ем шаруларын алып отыр. Оған кезеңінде бірінші түскенінде операциялар жасалды, шұқырласына қазір жағдай жалпы жақсы. Облыстық ішкі істер департаментінің мамандары көлік жүргізушілерін жол бойында абай болуға шақырып, жылдамдық режимін қатаң сақтауды ескертеді. Алмас Мұсабеков, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында тағы бір балықшы суға батып кетті. 61 жастағы ер адамның өлі денесі бір тәуліктен соң табылыпты. 61 жастағы азамат Нұра өзеніне балық аулауға шыққан екен. Балықшының жұқарған мұз ойығына түсіп кеткені туралы хабар наурыздың 25-і күні кешке түссе де, төтенше жағдайлар қызметкерлері марқұмның мүрдесін келесі күні алып шыққан. Өйткені құтқарушылар іздеу жұмыстарын түнгі уақытта жүргізбейміз дейді. Сөздерінше азаматтың денесі 2 метр тереңдіктен 1,5 сағаттың ішінде шығарылған екен. Ал бұл Қарағанды өңірінде соңғы 5 күн ішінде мұзға түсіп кеткен екінші азамат. Бұған дейін Балқаш қаласында жеңіл көлікпен өзенге батып кеткен балықшы әлі табылған жоқ. Төтенше жағдайлар қызметкерлері қазір облыстың барлық су қоймаларына көлікпен шығуға тыйым салды. Мұздың бетіне автокөлікпен шығатын біздің тұрғындарымыздың назарын айтатынбыз. Қазақта айтады ғой, сақтансаң сақтаймын деп. Сақтық шараларына құлақ асса екен дейміз. Біз осыған байланысты SMS хабарламалар қаншама жіберіп отырмыз. Балықшылардың барлығы құлақтандырылсын деп. Қаламыздың бірқатар жолдары күрделі жөндеуден өтеді. Майқұдықтан басталатын жұмыстар 5 бірдей ықшамауданды қамтымақ. Әкім қаралар тіпті бұған қомақты қаржы бөлуді сұрап отыр. Бұдан өзге шенеуніктер Кеншілер шаһарында жаңа жобаларды құруды жоспарлап отыр. Сонымен атқамінерлер толықтай жөнделеді деген жолдардың саны қанша? Жұмыстар қашан басталады? Келесі материалда. Көктем келсе қармен бірге еритін жолдардың мәселесін шенеуніктер 5 жылға бірақ ұмытамыз деп отыр. Бірақ темір тұлпарларды тоздыратын шұңқырларды жөндегеннен кейін ғана дейді. Әкім қаралар жол сапасына арызданған халыққа бүгін осылай жауап берді. Қоғамдық кеңесте көтерілген мәселе шешімін биыл немесе келесі жылы табады сөздерінше. Жолдарға қатысты шағымдар халықтан жиі түседі. Тұрғындардың ренжитін жөні бар. Өйткені қаламыздың кейбір көшелерімен көліктігілі жаяу жүре алмайсың. Сондықтан бұл мәселені жуық арада қолға аламыз. Атқамінерлер қолға алғалы жатқан жұмыстар 101 көшені қамтымақ. Нұрлан Әубәкіровтің сөзіне сенсек, дәл осы көше бойындағы жолдар орташа жөндеуді қажет етеді. Бірақ жұмыстарды бастамас бұрын қала әкімі көлік жүргізушілері мен тұрғындардың рұқсатын алуы керек екен. Біз арнайы комиссиямен жолдардың барлығын тексердік. Касманов көшесі бойындағы жолдың жағдайы сын көтермейді. Осы сияқты тағы да бірнеше жол бар. Тұрғындарға ыңғайсыздық тудырмас үшін әуелі олардан рұқсат сұрауымыз керек.
Ал былтырғы жылы жасалған жұмыстарды тексеру барысында 30 учаскенің 20-сында олқылықтардың бары анықталған. Мәселен, Федоровка жол өткелі мен Алиханов привокзальный көшелерінің жолдары алғашқы жауын-шашынға шыдас бермей бүлініп қалған. Бірақ жауапты компания өкілдері 3 жылдық кепілдік аясында қайта жөндеу өткізуден қашпаймыз дейді. А вы теперь как-то будете проверять в дальнейшем? Сейчас, в этом году, сейчас уже битум закупаем на этот сезон. Бұдан өзге қаламыздың орталық демалыс саябағы да жаңартылатын болады. Ал Белинский бір көшесіндегі тұрғын үйдің құрылысы қайта жанданады. Бұл құрылыс остан 3 жыл бұрын ақшаның жоқтығынан тоқтап қалған болатын. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қылмысты анықтауда көмек көрсеткен бейне бақылау камераларының қожайындарына сыйақы берілуі керек. Бұл ұсыныс бас прокуратураның ұйымдастыруымен Астана қаласында өткен заңдылықты қамтамасыз ету жөніндегі үйлестіру кеңесінің отырысында жасалды. Онлайн түрде өткен жиынға облысымыздың құқық қорғау органдары мен құзыретті мекеме басшылары қатысты. Үйлестіру кеңесінің отырысында бас прокуратура департаментінің басшысы елімізде бейне бақылау камераларының санын арттыру қажет екендігін айтып өтті. Мәселені шешудің бір жолы ретінде жазба құрылғыларының қожайындарын сыйақымен марапаттап отыруды ұсынды. Нақтырақ айтсақ, қылмысты әшкерелеуде септік еткен бейне камера иесіне құқық бұзушыдан өндірілген айыппұлдың белгілі бір пайызы берілу керек, деді Құсайын Егенбаев. Ұрлыққа қарсы жүйелі жұмыс жасау керек. Сол себептен ішкі істер министрлігімен біріктік. Өзге мүдделі органдарды өзімізге тарттық. Ұрлықтың алдын алу шараларын қарадық, жоспар жасадық, біртіндеп іске қосудамыз. Егер де осы қимылдардың осы жоспардағы амалдардың бәрін жүзеге асыратын болсақ, оң нәтижеге нақты жететінімізге біз сенімдіміз. Жағдайды жақсарту мақсатында 2016 жылдың қазан айында бас прокуратура мен ішкі істер министрлігі бірлесіп ұрлыққа тосқауыл жобасын бастаған болатын. Оның мақсаты ұрлық санын түбегейлі азайту, азаматтардың қауіпсіздік жүйесін нығайту, жаңа ұрлықтардың жасалуын ескерту. Айтып өтер болсақ, 25 жылда елімізде 2 миллионнан астам ұрлық орын алған. Оның 75% ашылмай қалды. Ұрлық жалпы қылмыстың 60% құрайды. Мамандардың айтуынша, соңғы 5 жылда ұрлықтан келген шығын көлемі 70 миллиард теңгені құрап отыр. Ұрлықтың алдын алу үшін Қазақтелеком компаниясы жаңа заманғы қызмет түрлерін пайдалануды ұсынды. Что я прослушал вас, это уже персональная безопасность, это периметр квартиры, будет услуга Smart Home, которая будет включать как датчики открытия-закрытия дверей, датчик задымления, небольшая видеокамера, которая фиксирует движение уже внутри квартиры, и все это тоже будет в облачном формате сохраняться. Сонымен қоса отырыста күзетпен қамтылған аумақтарда орын алған ұрлықтар үшін күзет ұйымдарының жауапкершілігін күшейту, ломбард қызметін заңды тұрғыда реттеу, базар аумағында жасалған ұрлық үшін шығындарды өтеу, базар иелерінің жауапкершілігін көздеу ұсынылды. Осы және басқа да көптеген ұсыныстар 40-қа жуық шараларды қамтитын жол картасының жобасына енгізілді. Айдар Дәуренұлы, Ислам Бегоспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Теракт кезінде жарақат алған адамға медициналық көмектің қандай түрі көрсетілуі керек? Жарылыс болған жағдайда қандай деңгейлі жарақаттар шұғыл емдеуді қажет етеді? Осы және өзге де сұрақтар бүгін облыстық Мақажанов атындағы емханада өткен халықаралық семинар барысында талқыланды. Аймағымызға арнайы келген Британия елінің білікті дәрігерлері жергілікті ақ халаттылармен тәжірибе бөлісті. Роберт Добсон халықаралық деңгейдегі жоғарғы санатты маман. Оның айтуынша, төтенше жағдай кезінде адамдардың көбі дұрыс көрсетілмеген медициналық көмектің салдарынан қаза табады екен. Мұндай жағдайда алғашқы көмек көрсетуші дәрігерлердің өзі оқиға барысынан психологиялық соққы алып тиісті емшараны дұрыс көрсете алмайды дейді. The importance of the training here, this is... Мен семинар өткізу үшін Қазақстанда арнайы таңдап алдым. Осыған дейін әлемнің көптеген елдерінде болдым. Кезек Қарағандыға да жетті. Жалпы бұл семинар барысында әріптестеріммен жаппай жарақат алу кезіндегі медициналық көмектің тиімді түрлерімен таныстырамын. Сондай-ақ дәрігерлердің психологиялық дайындығы жөнінде де бірқатар кеңестер беремін. Қазір терроризм әлем елдерін үрейлендіріп отырған шақта күтпеген жарылысқа медицина мамандары да дайын болуы қажет. Осы мақсатта жаппай жарақат салдар кезінде көрсетілетін алғашқы көмек тақырыбында халықаралық санаттағы дәрігерлер әлем елдеріндегі әріптестеріне семинарлар өткізіп жүр. Бұл негізде международдық стандарт. Сондықтан біз сол международдық стандартты бізге орнастырамыз деп ойда. Сол ойда шақырды. Өйткені енді елбасымыз айтты ғой, 20 мемлекеттің ішіне кіру керек деп.
Сондықтан біз өзіміздің саламызда қандай қажетті нәрселерді жасауымыз керек. Британиялық Роберт Добсон бастаған білікті дәрігерлер тобы қарағандылық әріптестерімен 2 күн бойы тәжірибе алмасады. Сондай-ақ семинар барысы теориялық сабақтармен шектелмей, мамандар білгендерін іс жүзінде де көрсетуге жоспарлап отыр. Жанайдар Майкен, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрылысшылар бәсекесі. Шаһарымызда World Skills 2017 чемпионаты басталды. Құрылыс мамандығын игеріп жүрген жастардың басын қосатын бұл бәсекеге аймағымыздың түкпір-түкпірінен келген студенттер қатысты. Қарағанды техника құрылыс колледжінде өтіп жатқан чемпионатта облыс аумағына жиналған 30-ға тарта болашақ құрылысшылар қатысуда. Сай шарты бойынша үміткерлер кірпіш қалау, плиткамен қаптау, декоративті бояу, гипсокартон және штукатурлау жұмыстары бойынша бақ сынасады. Биылғы жаңағы көрсеткішті балалардың жылдан жылы өсіп жатыр. Соған өте қуанамыз. Өйткені бұл біздің жаңа кәсіби даярлау көрсеткішіміз. Қандай біздің ертеңгі күнді біздің дамитын мемлекетіміз, біздің жаңағы кәсіп өте жоғары кәсіби біздің жаңағы жұмыскерлеріміз болу керек. Көзге елене бермейтін жұмысшы мамандығының бұл бәсекесіне ұйымдастырушылар тарапы да тыңғылықты дайындалған. Сайысқа қатысушы үміткерлерге арнап барлық құрал жабдықтар сақадай сай тұр. Тек білгеніңді кәсіби дәрежеде көрсету қажет. Үш күнге созылатын чемпионатта жас қатысушылардың жұмысын 26 құрылыс компания өкілдері бағалайтын болады. Сегодня я представлен как непосредственно независимый эксперт. Мен бүгінгі сайысқа тәуелсіз сарапшы ретінде шақыртылып отырмын. Өзімде құрылыс саласының маманымын. Ұйымдастырушылар үміткерлерге бар жағдайды жасап қойған. Барлық құрылғылар мен құрылыс заттары соңғы үлгіде. Қатысушылар да жоғары дайындықпен келіпті. Енді тек мықтыны анықтау ғана қалды. World Skills чемпионаты алғашқы рет 1946 жылы Испания елінде өткен. Бұл сайыстың басты мақсаты құрылыс мамандарының дәрежесін көтеріп, кәсіби біліктіліктерін арттыру. Қазақстан аталған чемпионатқа 2014 жылдан бері қатысып келеді. Ал Қарағандыда жалауын көтерген бәсекеде жеңіс тұғырынан көрінгендер Астанада өтетін республикалық чемпионатта облыс намысын қорғайтын болады. Жанайдар Майкен, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда жас музыкант атты танылмаған таланттарға арналған облыстық байқау өтуде. Ән бәйгесіне қазылық ету үшін арнайы Астана қаласындағы музыка академиясының ұстаздары шақыртылған. Өнер додасына аймағымыздан 200-ге жуық жас талант жиылды. Сәтбаев қаласының тумасы Аружан Арыстанбекова бұл байқауға өзінің сыныптастарымен бірге келіпті. Оның айтуынша ата-анасы Аружанның кішкентайынан ақ өнерге деген құлшынысы барын көріп, шеберлігін шыңдауға қолда көрсетіпті. Жасөспірім болашақта үлкен сахнаны бағындырғысы келетіндігін айтады. Конкурсқа бірінші рет қатысып отырмыз өзі Қарағандыға келгенде. Біз әрбір күні дайындалып, осы жеңіске жету үшін қолымыздан келген барлық нәрсені жасаймыз, және де бірінші орын аламыз деген ойдамын. Мен негізгі арманым болашақта бір жақсы музыкант болу. Осы пианино негізінде мен пианиноға қатысамын. Осы пианиноға қатысқанда бір күшті музыкант, пианист болып шыққым келеді өскенде. Жас музыкант ән байқауы осымен 50-ші мәрте өткізіліп отыр. Мерейтойлы маусымда аталмыш фестивальдің номинациялар қатарына хор мен фортепиано сынаты да қосылып отыр. Ұйымдастырушылар бұл байқаудың дәрежесінің жыл сайын артып келе жатқандығын айтады. Бірінші биылғы өтіп отқан 50-ші фестиваль байқау жылда әр өнердің әр түрінен болып отырады. Биылғы ұйымдастырылып отырған сол балалар музыка мектептері мен өнер мектептерінің қатысушылары арасында хор және фортепиано түрінен өткізіліп отыр. Ән байқауы барысында қарағандылық өрендердің дайындығы және де ұстанымдары жоғары дәрежеде екендігін әділ қазылар мүшелері айтып кетті. Және де ұстаздардың жұмысы да үлкен рөл атқаратындығын да ескерді. Себебі бұл байқау мектеп оқушылары арасында жүріп жатыр. Байқау жақсы деңгейде өтіп жатыр деп ойлаймын, себебі барлығы организованы, программалар қызықты. Және де байқаудың ең басты талабы 3-4 дауысты шығармай тұрып. Әрине, музыкалық мектепте оқыған балаларға ол қиын дауыс сияқты, бірақ кейбір ұжымдар ол задача дейді. Ондай нелермен, талаптармен әйтеуір дұрыс келіп жатыр.
Байқау жұмысы 3 күнге жалғасатын болады. Ал қорытынды финалдық кезеңнің жеңімпаздары 30 наурыз күні өтетін гала-концертте хабарланады. Үздіктер мадақтама қағаздарымен қоса бағалы сыйлықтармен де марапатталады. Айжан Ералықызы, Олжасқа Бастастан, Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аутизмге шалдыққан балалар өзара сайысты. Әлеуметтік теңсіздікті жою мақсатында еліміздің әр қаласынан келген командалар достық кездесу өткізді. Шараны мүмкіндігі шектеулі балалардың ата-аналары ұйымдастырды. Онға тарта қаладан келген 100-ден астам үміткер жарысқа қатысты. Сайыс 3 күнге созылды. Қарағанды техникалық құрылыс колледжінде инклюзивті спортпен айналысатын балалары бар 10 шақты отбасы жиналған. Бұл оқу орнында ұйымдастырушылар тектен-тек таңдамаған. Колледжде бірнеше жылдан бері мүгедек жастар білім алады. Основное соревнование – это включить детей аутистов. Қарағанда инклюзивті спорты және командаларды жоғары деңгейде қалыптасқан. Бізге әр қаладан Алматы, Ақтау, Павлодар және басқа да қалалардан қонақтар келіп жатыр. Бұл спорт балалардың іс-қимылын дамытып, көпшілікпен араласуға тәрбиелейді. Турнир жоғары деңгейде өте қызықты түрде ашылды. Колледж студенттері түрлі өнерден шоу ұйымдастырды. Қанат Нұрпейісіп біріншілікке отбасымен бірге 7 жастағы ұлы Олжасты алып келген. Қанат баласымен Грузияға да сайысқа барып келіпті. Олжас 27-ші мектепте оқуын бастаған, дегенмен көбіне үйде дайындалады. Инклюзивті спорт мүмкіндігі шектеулі балалардың дамуына ерекше көмектеседі екен. Балаларды үнемі жарысқа қатыстыруға демеуші керек. Қаржылық жағы қиын, дейді Қанат. Турнир барысында әкелері, балалары және аналары жеке-жеке сайысты. Бірінші папалар жарысады, балалар. Кризисный балалар біздің папалармен қосылып, сол көзге қаратып, сондай контакты болу керек біздің балалар. Сосын мамалары қатысады, мамалар өздері бөлек, әкелері өздері бөлек, сол бір-бірімен жарысады сол жағынан. Ата-аналар үшін негізгі қиындық мүмкіндігі шектеулі балғындардың қоғаммен байланысы. Аутизмді жеңеміз жобасы қоғамдағы мүгедек жастарды қамқорлыққа алу үшін жасалған. Осынау балаларға арналған қауымдастық аутизмге шалдыққан балаларға көпшіліктің түсіністікпен қарауына шақырады. Бүгінге айтарымыз осы, егер қызықты жаңалықтарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Сондай ақ, жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.